Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері. Әдеттегідей Жетісу телеарнасында тікелей эфирде дәрігер кеңесі хабары. Біз бүгін көз аурулары жайында әңгіме етпекпіз. Сондықтан бүгінгі студиямыздың қонағымен жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханасының көз дәрігері Гүлдана Жұмаханқызы. Гүлдана Жұмаханқызы, қош келдіңіз. Сіз бүгін жұмыстан шыға салып, екі өкпеңізді қолыңызға алып, біздің тікелей байланысқа келдіңіз. Енді өзіңіз білесіз, көп жылдардан бері осы салада қызмет етіп жүрсіз, көз дәрігерісіз, тәжірибеңіз бар. Енді мен ойлап отырым, бүгін біздің көрермендерімізге сіз көбірек мынау көз аурулары туралы толық мағлұмат беріп өтсеңіз. Қазір менде теледидар көрермендері, біз сіздердің естеріңізге саламыз. Біздің эфир тікелей байланыста болғандықтан, тікелей эфирде болғандықтан, сіздер көз ауруларына байланысты өздеріңізді мазалап жүрген сұрақтар болса, бірден дәрігерге сұрақ қойып, эфир барысында өздеріңізге қажетті жауаптарыңызды ала аласыздар. Хабарымызды бастаймыз? Бастайық. Гүлдана Жұмаханқызы, мен білімше, біздің осы Талдықорған облыстық орталығындағы жаңадан ашылған офтальмологиялық орталық. Сіз осы орталықта жұмыс жасайсыз. Жалпы осы орталықтың тікелей атқарып жатқан жұмыстары жайлы, менің естуімше, биыл бірінші жыл осы орталықтың ашылғанына, иә? Қысқаша мағлұмат беріп өтсеңіз. Біздің офтальмологиялық орталық ашылғанына 6 айдай болды. Ал офтальмологиялық бөлім... Бұл сонда осы көп салалық аурухананың ішінде. Ішінде. Бірінші қабатта. Бірінші қабатта. 2016 жылдан бері қызмет етеді. Ол кезде офтальмология өзі жеке бір бөлім болған. Одан кейін біздің әкім Амандық Баталовтың шешімімен офтальмологиялық орталық болып, наурыздан бастап бекітіліп, біз қызмет атқарудамыз офтальмологиялық орталықта. Сіздер сонда мына бұрынғы облыстық ауруханадағы сонда қалалды бәрі біріктірілді ме? Жоқ әлде сіздер жеке өздеріңіз орталық болып істеп жатырсыздар ма? Облыстық ауруханадан екі дәрігер барды. Мен және Қайрат Лектесович, және біздің әріптесіміз бар Асқар Алтынбекович, ол кісі Алматыдан, яғни Тараз қаласынан келді. Қанша орын арналған? Бізде офтальмология орталықта 20 орын бар. Бөлімнің ішінде 20 орын науқастарға қарастырылған. Бұнда сонда көз аурумен созылмалы түрі мен ауырған науқастар жатып емделеді ғой сонда? Ем дом алады. Сіздің білуімше, сіз жаңағы тәжірибелі практиксіз, жаңағы тікелей көз ауруларына ота жасайсыз. Қазір соң кезде қандай аурулармен жиі түседі сіздердің орталыққа? Қазіргі таңда бізде көбінесе бірінші орында ол катаракта, яғни көз бұршағының ағаруымен көп үлкен 60-70-тен асқан науқастар келіп, көздеріне ота, яғни қазіргі сөзбен айтқанда портал, немесе ОСМС бағдарламасымен тегін қызмет алынады, ота жасалады. Одан басқа бізге глаукомамен, яғни көздің қараңғылық ауруымен келетін науқастар бар, ол кісілерге де ота жасалады. Бұл глаукома ауруы, көз ауруы, бұл да іштен туып емес, немесе бұл соңғы кездерде, мысалы, адам өмір сүргенде, мысалы, тікелей пайда болмайды, жүрегеле пайда болатын ауруларындыр ғой, иә? Көбінесе, менің естуімше, бұл жасқа байланысты, иә? Жасқа, сол 40-тан асқанда, немесе 50-ден асқан шақтарда, кейбір кісілерде, одан да жас кезде, осы тұқым қуалаушылық ауруы, яғни көз қараңғылығы бізге қазіргі таңда көп кездеседі. Айтыңызшы, оған не себепте ойлайсыз? Су қараңғы болып дүниеге келген балалардың, мысалы, бұл тұқым қуалаушылықтан бола ма? Жоқ әлде мынау жүктілік кезінде пайда болуы мүмкін бе? Жоқ, бұл уақыт келе, ересек адамдарда көбінесе. Туыла біткен балаларда да болады. Ондай балаларды біз Алматыда ғылыми орталыққа жібереміз. Одан басқа 40-тан асқан ер кісілерде, әйел адамдарда кездеседі. Оған себепші факторлар өте көп. Біріншіден ол азиаттықтарда көп кездеседі, көздің анатомиялық құрамына байланысты. Және бізде көзде су айналатын канал бар.
сол судың жөндеп дренаж жасалмауынан осы көздің давлениясы, яғни глаукома пайда болады. Кейбір бұл бірінші көріністе науқастар біріншіден байқалмайды, және көз ауырмауы мүмкін. Сол себепті үлкен кісілер және науқастар қаралмайды. Дер кезінде қаралмайды, дер кезінде ем-дом алмағаннан кейін кейбір кісілер асқынып келеді. Біз глаукома ауруында біріншіден тексеріп, яғни қосымша бізде әдістер бар. Ол OCT деген көздің компьютерлік томографиясы, периметрия және көз қысымын өлшеу, ол 40 жастан асқан азаматтардың бәрінде өлшену керек. Онымен қоса дәрі жазып береміз. Егер дәрі көмектеспеген жағдайда лазерлік операцияға немесе сол глаукоманың тікелей операциясына жасаймыз. Біздің осы ауруханада сіздердің орталықта деп айтайын, жалпы қандай күрделі оталар жасалынады, операциялар? Бізде бірінші орында осы катаракта, яғни көз бұршағының алмастыру, яғни біз жасанды линза саламыз көзге. Көздің қарашығын алып, орнына жасанды линза. Оны біз қазіргі таңда ультразвук деп айтады, фокоэмульсификация катаракты деген әдіспен қазір жаңа методпен жасаймыз. Бұл методтың айырмашылығы көзді кіші разрездермен және тез орнына қалпына келетін 1-2 күнде науқастың көзі тез жазылады. Сол әдіспен 90% науқастарды жасаймыз. Сұрақ бар ғой деймін. Телефон жасы. Сонымен қатар. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен сізге сұрағым бар. Малам 17 жаста ғой. Кешіріңіз. Кешіріңіз, сіз ана теледидардан кішіне арыста отырсаңыз, өйткені сіздің сұрағыңыз бізге дұрыс естілмей жатыр. Балам 17 деді, сол көз давлениесін өлшетіп, сонда маған 24-27 болды, осы 4-5 күн болды, бас көбейінсіға. Енді дәрісін жасып берген. Енді мұна сіз жаңа білмейді екен, біздің орталықта осындай дәрігерлер бар екен. Сіздерге ана өлшеттек боламасы баламда кеп, қайта дәулеме өлшеттек кеттен болам екен, сіздер платымын жоқ, бес платымын екен. Сіз Талдырған қаласынан қабарласып тұрсыз ғой деймін, де? Иә, Талдырған қаласынан қабарласып тұрым. Онда қаланың тұрғыны? Қаланың тұрғыны, яғни емханаға бірінші барып тіркеледі, жолдама аласыз, болмаса бізде ақылы қызмет ол көрсетіледі, қараймыз. Бұл кісі тегін келіп, емдеуім, жаңа айтып отыр, қайтадан сізге көзім давлениесін, қысымын өлшесем, қайтадан тексеруден өтсем деп отыр ғой. Сіздер қай уақыттан бастап қабылдайсыз, соны білейін де, қай уақыттан? Қай уақыттан бастап қабылдайды дейді? Қай уақыттан біз сағат 8-ден, кешкі сағат 5-ке дейін жұмыс уақытында қабылдаймыз науқастарды. Ақылыма дейді? Сіздері томография деп атып тұр, сол өз біздің Талдырған қаласында боламыз, сонда көзің томография түсіргенге? Бізде науқастар көбінесе арнайы жолдамамен келеді, емханадан алып. Немесе емханаларда қазір көздің өлшейтін аппараттар бар, сол жерде қаралады. Егер ол кісілер бізге жолдаса, әрине біз қарап береміз. Ол үшін біздің көрерменіміз дұрыс түсіну керек. Егер ол кісі қалан тұрғыны болса, тіркелген, өзінің мекен жай бойынша тіркелген, кез келген емханадан арнайы жолдама алу керек қой орталықта. Жолдама алып келеді. Өйткені ол науқастың өзі біледі, ол қай жерден барып қалайын көріңіз, ол кісі орталықтың бізде жұмыс жасайтынын білмейді екен. Маған ол қалада жаңа ұраш айтып отырды, Алматыға институтқа барып балаңызды жаңында глазы көз томографиясын түсіріңіз деп, мен білмеппін біздің Талдырғанның қаласында осы жаңа сіздердің бөлмелеріңізде жаңында томография көзін түсіретін, енді ғана естіп отырмын сіздерден. Енді сізге жолып сол жерден жаңа томографияны түссек болады ғой. Жаңа платный болса да, бізде енді анау Алматыға барғанша ол жақта тегін түсірмейді ғой, мысалы Алматыда. Бала жасы, 17-де жасы. 13-де деді. Біз енді үлкен кісілерге негізі қызмет көрсетеміз. Егер бала кіші және глаукома диагнозы қойылса, бізге алып келіп көрсетсеңіз болады. Ертең сағат 8-ден басып жолықсақ болады сізге, сонда?
біз ертең бізде демалыс, сәрсенбі күннен сағат 8-ден қызмет көрсетеміз халыққа. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Тыңдап тұрмыз. Мен қоя бергенде мына сөйлеп тұрған Гүлдар деген врачқа рахмет айтқым келеді. Менің баламнан бір жыл жан-жақтағы врачтар емдей алмай жатқан емін емдеп берген үшін рахмет айтқым келеді. Гүлдана Жұмақан қызына ма? Иә. Рахмет үлкен. Мен Қапшағай ауылынан, Қапшағайдың қасында Заречный деген ауылдан звондап тұрмын. Өте риза мен бұл кісіге. Специально деп барып келім емдетіп, ұлым емдетіп едім. Сіздің мынандай теледидар арқылы берген алғысыңызды екелеп емес, бүкіл Қазақстан естіп отыр деп айтуға болады. Сондықтан осындай шипалы қолда дәрігерлеріміздің көп болғаны әрине көбірек болса деп, тағы да сұрақ бар екен, тыңдап тұрмыз. Рахмет. Техникалық ақауларға байланысты біздің байланыс үзілді. Мен ойлап отырым, көрермендеріміз әлі де хабарласып жатар. Енді сұрағымызды арғай жалғастырып көрдіңіз бе? Эфир арқылы сізге рахметті айтып жатыр, танып жатыр. Бұл сіздердің еңбектеріңіз, дәрігерлердің. Жалпы көбінесе бізге қандай аурулар жиі келеді осы соңғы жылдар? Жастардың арасында, мысалы қазір біз айтып атамыз ғой, жастар көбінесе мына. Тыңдап тұрмыз. Сұрағы бар екен. Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Алло. Қоя беріңіз сұрағыңызды. Мен кішкентай 6 жасар балам бар еді, 6 айлық балам бар еді, соның құлағында бірнеше алған деген ғой. Алло. Тыңдап тұрмыз. Естіп тұрмыз. Есіп тұрмыз. Түсінікті ма сұрақ? Сіз кішкене теледидардан артаман барып сөйлесеңіз, өйткені сіздің сұрағыңыз түсініксіз болып жатыр, дауысы дұрыс естілмей жатыр. Менің кішкенде 6 айлыққа толмаған балам бар еді. Соның құлағында кішкене жарылған деген еді. Кішкентай бала деді, да? Иә, кішкентай бала. Құлағында не болған сонда? Жаның кішкентай бір күні ірің ақты. Құлағынан ірің ақты. Оның көзге қандай қатысы бар? Біз бүгін көз аурулары туралы айтып жатырмыз. Көзі көрмей қалды ма сонда? Жоқ, көзіне құлағын сонда. Жақсы, рахмет. Сіздің сұрағыңыз құлақ ауруына лор дәрігеріне байланысты. Сондықтан біз бүгін көз аурулар туралы айтып отырмыз. Қазіргі таңда бізде жастарда, яғни миопия деп айтатын минус, сосын гиперметропия деп айтамыз, плюс жас өспірімдер, оннан аса немесе мектеп кезіндегі балалар осы очки минус тағуға ауруын алып келеді. Ол бізде алысты көрмейді көп науқастар. Біз арнайы түрде жастардың арасында осы 40 жасқа дейін, 30 жасқа дейін ерекшеліктері біз келген науқастарға очки жазып береміз, линза тағады. Немесе қажетті орталықтарға жібереміз, оның түрлеріне байланысты. Және біздің офтальмоцентрде соңғы уақытта лазерный коррекция зрения, яғни лазер мен минусты алып тастау операциялар жүргізіледі. Аға, тыңдап тұрмыз. Бізде қоңырау бар екен. Тыңдап. Алло, сәлемет. Сәлемет. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Я тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Кеш жарық. Мен былай сұрағым бар еді. Глаукома диагнозы сол бір жағы ОД 0.01%, бір жағы ОС 0.07%, 0.18%. Сол инвалидтікке жата ма? Ол енді арнайы ұжым, қазірға аталатын осы МСЭК деп аталатын ұйым шешеді. Біз документ бойынша, или науқастың көруі бойынша бланктер толтырамыз, науқасты Алматыға ғылыми орталыққа жібереміз, ол жерде шахматный паттерн деген зерттеулерді өткізіп, оны МСЭК орталығы соның мамандары шешеді. Біз инвалидность жағында жауап бере алмаймыз. Мүгедектікті
мысалы, мемлекет, МСЭК деп айтып жатырмыз ғой, бұл ФТЭК деп айтылады, бұны жеке мекеме. Мекеме шешеді. Онда арнайы дәрігерлер отырады, сарапшылар отырады, бүкіл жаңағы аурудың барлық жиналған анамнез дейміз ғой, түгел жиынтығын алып барып, сол кісі арнайы комиссия арқылы өткізілетін нәрсе. Оған сіздердің ешқандай қатыстарыңыз жоқ, иә, қатыстар. Жақсы, онда бізде тағы да сұрақ бар екен. Менің мына оң көзіме операция еткізілгеннің алдында операция болды. Одан көзім жақсы жазылып кетті. Бірақ бір қайдан кейін көзім көрмей қалды. Мен соларға дейін ана Алматыға жақында барып келдім. Көздің қан тамыры жарылды деп, көздің қан тамыры жарылмады. Бірақ мына нерв арқылы әлсіреген, мен енді осы бір көздің қалай қалыпта келеді, анда жерге барсам тексеріп беріңіздермін. Олар болмас көру бар көзімде, оң көзім. Түсінікті ма? Қарабұлақтан қысқа, кешіріңіз, сіздің сұрағыңыз түсінікті болмыр. Көзі көрмейтін кісі екен, мүмкін қабылдауға дәрігерлік ота жасалған, одан кейін қабылдауға. Жалпы біз сұрақтар бар екен. Тыңдап тұрмыз. Мен Ескелді ана Бақтыбай ауылына қоңырау шалып тұрмын, есімім Сәуле Құшбекова. Мен мынау Жетісу каналының дәрігер кеңесін өте сүйіп тыңдаймын. Рахмет осындай хабар ұйымдастырған редакторларға, жүргізушіге, өте жақсы. Бүгін міне көз дәрігері келіп тұр. Гүлдана Жұмаханқызы, мен сізді жақсы білемін, сізде емделім жоқ жақын арада. Өте білімді, керемет жақсы дәрігерсіз, ризамын, дөп тауып диагноз қоя білесіз. Сонда риза болып шықтым сіздің алдыңыздан. Енді мен сұрайын деген, қазір мына интернетке қараймыз, телевизорға қараймыз, сонда арнайы бір очки болады дейді ғой, осы жаңағы зияннан қорғайтын, сол рас па? Сондай очки бар ма? Интернетке қараған кезде жаңағы көзге әсер етпейтін, зиян келтірмейтін сондай очки болады деп естідім, рас па сол? Бар ма сондай очки? Зәуреш, сізге көп рахмет. Жалпы бұл өте өзекті тақырып. Рас, өйткені бәрі таңертеңнен кешке дейін оқушылар болсын, мектеп мұғалімдер болсын, қазір оның үстіне онлайн сабақ жүргізіліп жатыр. Таңертең кешке дейін біз интернетке компьютерге телміріп отырамыз. Сондықтан бұл өте, мен жаңа сұрағым ішінде болған, біздің көрерменіміз осы сұрақты қойып жатыр. Не айтасыз? Бар ма сол? Бізде естіп жатырмыз, сондай бар. Қазіргі компьютерларда, экранда арнайы көздің защитный режимі бар. Қорғайтын. Ол бір, қазіргі гаджеттерде де ондай құрылым бар. Егер баптауды қолданатын болса, онымен қолдануға болады. Әр телефонда, әр гаджетте және компьютерлардың екранында сондай қызмет бар. Орнатылған және. Ол сонда әр телефондарда да бар ма сонда? Бар, бар. Аха, көзді қорғау. Біз оны қосуды білмейміз ғой. Оны авто яркісті азайтып, яғни сосын көздің құрамын сақтау деген, көруін сақтау деген режим бар, оны қосып телефон көруге болады. Мұнар ішінде бағдарламасында болды. Телефон бағдарламасында бар. Сіздің дәрігерлік кеңесіңіздің арқасында. Жарықты азайтып көрсетеді ол жерде. Тағы да бір біздің көрерменім сұрағы бар екен. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Көзіме ақ түсіп келе жатыр еді. Соған не жасауға болады? Ақ түсіп келе жатыр еді. Көзіне ақ түсіп келе жатыр еді. Енді көзге ақ түсетін болса, бізде арнайы көзді ылғалдандыратын тамшылар бар, және гелдер бар. Олар қазіргі таңда сол жақсы хилокомод, хилогель, немесе маздың бірнеше түрлерін қолдануға болады. Және егер жас кісіде болатын болса, бізде Алматыда ғылыми орталықта көздің қасан қабығын, яғни ауыстыратын оталар бар. Егер жасатам десе. Оны бізде жасай алмай ма? Оны ол күрделі операция, тек қана ғылыми орталықта жасалады. Сіздерде қазір соңғы заманауи жабдықтардың бәрі жабдықталған ғой? Жабдықталған. Мүмкіндік бар? Мүмкіндік бар. А енді көбінесе, мысал, адамдар келу үшін, тегін емделу үшін арнайы портал арқылы келуге болады ғой? Портал бар. Сіздерге тек қана қаланың ғана адамдар емес, облыстан Алматы болсын. Мысалы, анау Шалғайда Алматы Астанаға бармай-ақ, сіздерге келіп емделуге болады ғой? Бізде көп науқастар бар, батыстан келетін, шығыстан келетін, және осы Алматы өңірінің көп тұрғандарына аудандық деңгейдегі науқастарға көмек көрсетеміз.
Мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Соңғы сұрақ, өйткені біздің көрермендеріміздің сұрағы көп болып кетті. Мысалы, мен айтайын, қарапайым ғана. Жаз айында, мысалы, күннің ыстығы, қыс айларында аппақ, ақшаң, қар сол кезде адамдардың көзіне, мысалы, өзімнің кейде көзімде жас ағады. Оны қалай емдеуге болады, мысалы? Бұл тек шыққанда емес, көзге әлде көзілдір киіп жүр керек па? Мен естідім, бір каналдарды суды жаңады тазартат деген, солар қалай жасау олады? Енді көбіне үлкен кісілерде осы жас ағу ол бірінші орында тұрады. Егер жас үнем ағатын болса, онда жас ағатын каналды тазартып жуамыз. Егер далаға шыққанда суыққа болатын болса, оны біз халадовой конъюнктивит дейміз. Оған тек қана сол арнайы көзілдіріктерді тағамыз. Ал егер сіздерде ондай канал тазалауға болады ма? Болады, мүмкіншілік бар. Енді біздің көрермендерімізге не айтасыз, дәрігер ретінде көз ауруларын алдын алу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Көз гигиенасын қалай сақтау керек? Енді мен байқап отырмын, бүгін алғыс күні болды, сізге көп көрермендеріміз алғысымды айтып жатыр. Бұл өте қуанышты, жақсы жағдай деп ойлаймын. Сондықтан енді жалпы дәрігер ретінде, тәжірибелі дәрігер ретінде не айтасыз? Көз гигиенасын қалай сақтау, кішкентай болсын, үлкенге дейін? Бізде арнайы көзді сүртетін, яғни стерильный салфеткалар бар, сонда сол әдіспен қолданса болады. Кейбір кісілерде бұлшық сияқты бөлінеді, оны да сүрткен кезде таза мақтамен өңдеп отыру керек. Бізде үлкен кісілер қол орамалмен көбінесе көзін сүртеді, мұрын сүртеді, ол дұрыс емес. Таза мақтамен сүртсін. Даже жаңа туған нәрестелердің көбінде бізде дакроцистит, дакродинит деген аурулар бар. Соларға жаңа мамаларға кеңес беретін едім. Интернетте бізде және көздің каналдарына массаж бар. Сорын орындаса ол жаңа туылған нәрестелерге. Үлкен кісілерге көзілдірік тағуларына кеңес беремін. Және де сыртқа шыққанда осы көзілдірік тағуларын, және көзге 40-тан асқаннан кейін бүкіл азаматтарымыздың көз қысымын өлшеуіне кеңес беремін. Және жылына бір рет келіп тұру керек. Өте бір кішкентай балалардың, мектеп жасындағы оқушылардың көзілдірікті тағып, әлден мысалы кейде көре алмай жататындар өте ата-ана үшін үлкен қиын жағдай ғой. Сондықтан оларға қандай, мысалы біз айтып жатамыз, көп кітап оқығаннан көзі жақын, мысалы мынау телефонды да мысалы көз жақын ұстауға болмайды, немесе оның арақашықтығын сақтау керек деген сияқты, жаңағы компьютерге отырғанда да қандай ақыл айтасыз? Мен жасөспірім және мектеп кезіндегі балаларға кітапты 30 сантиметрден оқуға және дұрыс айтасыз жарықта оқуларына кеңес беремін. Кешке қарай қараңғыда көп кітап оқыған ол минусқа алып келеді. Және де телевизорды 3 метр арақашықтықта көрсе, егер бала әлсіз көрсе, немесе әчкейдің көмегімен көретін болса, ол балаларды арнайы бірінші, екінші партаға отырғызу керек. Және балаларымыздан сұрау керек, мама, әке-шешесі саған тақта көріне ма, сен әріптерді көресің ба? Гаджет және басқа телефондарды күніне бір сағат көлеміне рұқсат етілген, бірақ сол кітап оқып болғаннан кейін, немесе мектеп кезінде бір сабақ аяқталғаннан кейін 10 минут, 5 минут кішкене демалып, көзге де жаттығу жасатса екен дейді мұғалімдер. Гүлдана Жұмаханқызы, кешірім өтінемін, біздің эфирдегі уақытымыз тәмамдалды. Дегенмен де мен ойлаймын, біз бүгін көп сұрақтарға әлі жауап алған жоқпыз, өйткені көз ауруларына толық әлі де мағлұмат берілген жоқ. Бізді өйткені бүгін көбінесе сұрақтар мен көп көрермендерім сұрақтар қойды. Мен ойлаймын, бұл біздің соңғы кездесуіміз емес деп. Сондықтан сізге көп рахмет, уақытыңызды бөліп, бізге осындай жақсы, қызықты өзіңіздің оқиғаларыңызды айтып бергеніңіз үшін, мағлұмат бергеніңіз үшін. Қадірменді теледидар көрермендер, осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі дүйсенбіде кешкі сағат 19:30-да эфирде кездескенше.